Сәлеметсіздер ме? Мемлекеттік биліктің бір тармағы сот. Үшінші билік деген маңызды атқа ие соттың заң үстемдігін қамтамасыз етіп, азаматтардың құқығы мен бостандықтарын қорғаудағы рөлі зор. Сот жүйесі кеше, бүгін ертең деп аталатын бүгінгі бағдарламада қонақтарымыз жан-жақты осы жөнінде қамтып талқылайтын болады. Ендеше студия меймандарын таныстыруға рұқсат етіңіздер. Алия Ирғазығызы Асанова, Павлодар қалалық сотының судьясы. Сонымен қатар Өрнек Жұманұлы Әбжапаров, нөмір 2-ші Павлодар қалалық сотының судьясы, және Жұлдыз Жақсыбекқызы Тілеуғабылова, Павлодар қалалық сотының судьясы. Бүгін студияға қонаққа келіп отыр. Хош келдіңіздер дейміз. Ең алдымен уақыттарыңызды бөліп сұхбат беруге келісім бергендеріңіз үшін алғыс білдіреміз. Өрнек Жұманұлы, алғашқы сауалды өзіңізге қойсақ, 91 жылы 16 желтоқсанда еліміз тәуелсіздік алды. Бұдан кейін еліміз құқықтық мемлекет деп жарияланды. Ал 93 жылы осы конституцияның арқасында елдің сот жүйесі биліктің дербес тармағы ретінде өз мәртебесін алды. Содан бері 30 жылдың дересінде бірталай уақыт өтті. Сәл ғана тарихқа шолу жасап өтсек. Рахмет сұрағыңызға. Қазақстан өзінің тәуелсіздігін 1991 жылы қазан айында 24-де декларация қабылдап, тәуелсіздігін жариялады. Содан кейін 1992 жылы 24-ші маусым күні сот жүйесін қалыптастыру туралы заң қабылданды. Сондықтан да осы 24-ші маусым мереке күні болып есептеліп тұр, кәсіби мереке ретінде. 1993 жылы Қазақстанда жаңа конституция қабылданды. Ол конституцияда сот саласын, сот жүйесі мемлекеттің билік тармағының бірі ретінде қаралды. Атқарушы билік, сот билігі, заң шығарушы билік, осы сот билігі биліктің бір тармағы ретінде қабылданды. Және ол заң бойынша конституциялық сотта қабылданған еді. Алайда кейін 95 жылы қабылданған жаңа конституцияға сәйкес, ол 93 жылы конституцияның күші жойылды да. Енді конституциялық сот, ол кейін конституциялық кеңес болып қалды да. Сот сол қалпында өзінің биліктің бір тармағы ретінде өзінің орнын сақтап қалды. Кейін келе бере мұнда 2000 жылы Қазақстанда, Қазақстан Республикасының сот жүйесінің судьяларының мәртебесі туралы конституциялық заң қабылданып, ары қарай осы сот саласының қызметі жетілдірілді. Енді қысқаша тарихқа келетін болсақ, енді Қазақстан өзін мемлекет ретінде 91 жылы ғана қалыптастырған жоқ. Қазақстан өзін тәуелсіздігін, Қазақстан мемлекеттілігі ол бірнеше ғасыр болған, оны бәріміз білеміз. Өзіміздің бұрынғы ата бабаларымыздың Қазақстан даласында дала заңы болған, сот төрелігін ол кезде билер жүзеге асырған. Соның басқы ең бірінші сол кездегі мына қолданыстағы заңы, кодексі деп айтуға болады, мына жеті жарғы. Ол жеті жарғының бастауы ол бұрынғы Есім ханның кезіндегі басталған. Ол кезде мына хандықты жүзеге асыру үшін, билікті жүзеге асыру үшін сондай бір заңдар қабылдаған. Кейін келе мұнда келе Қасым ханның тұсында ол Есім ханның заңы жетілдіріліп, енді заман өзгеріп отырады ғой, соған сәйкес ол заңда жетілдіріліп отырады. Сөйтіп Есім ханның ескі жолы Қасым ханның қасқа жолы деп аталған. Кейін 16 ғасырға келген кезде Тәуке ханның тұсында бұл заңды жетілдіріп, қазақтардың басын қосып бір мемлекеттілікті күшейту үшін бұл заң жетілдірілді да, кейін жеті жарғы деп аталды. Қазақтың жеті жарғысын енді білмейтін заңгер жоқ шығар, оны бәрі біледі. Жеті жарғы неге жеті жарғы деп аталатын болса, бұл бірнеше сұрақтарды қамтыған, соның ішінде басты жеті сұрақ қамтылған. Жер дауы, жесір дауы, құн салығы, басқа да осы басты жеті сұрақтарды қамтыған соң осы жеті жарғы болған. Жарғы деген сөзіне келетін болсақ, жарғы дегеннің өзі қара қылды қақ жару дейді, әділдіктің нысаны, нышаны ретінде осылай жеті жарғы деп аталған. Ол заңды Күлтөбенің басында қазір Түркістан облысы Тәуке хан сол кезде үш бидің басын қосып, Төле би, Әйтеке би, Қазыбек билердің, Майқы би, басқа билерді жинап, жоқ, Майқы би бұрын болған, басқа билердің басын қосып, осы заңды қабылдаған, сол мұндаға дейін жұмыс істеген. Бұл заңның жеті жарғының өзінің
сондай қажеттілігін болған себе дерек ретінде мына Шоқан Уәлиханов та өзінің жазбаларында келтіріп өткен, мына тарихты көп зерттеген Шоқан Уәлихановтың өзі де сол кезде жазып өткен, тіпті 17-ші ғасырдың өзінде қазақтың жерлеріне мына орыстың көпестері жаңағы келіп жатқан кезде солардың өздері сол билерге жүгінетін болған екен сол кездің өзінде. Сондай болған. Ал енді биге келетін болсақ, ол замандың биді енді халық өз таңдаған, оның абыройына, адамгершілігіне, азаматтығына, басқа да сондай жақсы бір качество дейміз ғой адамның бойында, соларына қарап сон өздері тағайындайтын болған биді. Мына Төле бидің өзі де бидің бата бер деген кезде ол кісінің өзі де би бол, би болмасаң би түсетін үй бол деп айтқан екен өзінің батасында. Енді би бол деген өзінен түсінікті ғой мағынасы, халық сыйлайтын би бол деген. Ал би түсетін үй бол дегеннің өзінде де бір мағына бар. Енді билер көбінше басқа ауылдарға шығып төрелік жүргізетін болған ғой, сол кезде бір үйге тоқтап түсетін болған. Ол кезде де олар билер кез келген үйге бара салмайды, таңдайтын болған, қарайтын болған, ертең сөз болмайтындай сондай бір таза, сондай бір жақсы, сондай азаматтардың үйіне ғана тоқтап түсетін болған. Сондай бата берген, сондай биге, сондай құрмет болған сол заманның өзінде. Енді одан келе кейін мына кеңес өкіметі құрылды, 31 желтоқсан 1922 жылы құрылған кезде. Қазақстанда қырғыз АССР деп бастады ғой біз ең басында, негізі енді қате болды ғой. Қазақ мемлекеті кеңес өкіметінің құрамына кірген соң Қазақстанда сот жүйесі қалыптасты. Сол кезде жоғары соттың ең төрағасы болып ең бірінші қазақ Нығымет Нұрмақов деген кісі болған. Кейін одан кейін Мұқашев деген тағы қазақ кісі болған. Бірақ енді ол кісілер кейін өздерінің саяси ұлттық көзқарасының салдарынан 37 жылда репрессияға ұшырап атылу жазасына кетіп қалған. Жалпы сол қысқаша айтатын болсақ осындай тарихы бар. Ал енді мынау өзіміздің мұндағы соттың тәуелсіздік жылдарынан бері қарай сот жүйесінде енді 91 тәуелсіздік алған жылдан бастап өз сот жүйесі қалыптасып келе жатыр ғой. Негізгі басты біздің источник дейді ғой, енді басты біздің қарайтын бағыт алатынымыз ол конституция ғой. Ата заңымыз. Сол конституция 93 жылы қалыптасты. Негізгі білікті заңгерлердің көбісі сол 93 жылғы конституцияны дұрыс деп есептейді көбісі негізі. Кейін 95 жылы өзгертулер болды да, сәл енді біраз өзгертулер болды негізі, бірақ 93 жылғы конституцияны мақұлдайды көбісі. Конституцияны көп болған ол пікір алды халықтың арасында. Иә, кейін қазір енді қарап тұрсаңыз соған көбісі қайтып келіп жатыр. Мына референдум болып жатыр, мына конституциялық соттың қажеттілігі өзінің уақытысында көрсетіп отыр. 93 жылы конституциялық сот қалыптасқан сол кезде конституцияның ішінде кейбір тармақтар қайтып келіп жатыр қазір міне осы жаңа сөзіңіз аузыңызда жаңа ғана айтып отырсыз, арғы тарихтан бастап жатсыз ғой. Арғы тарихтан бастағанда осы сайлау жүйесі, қазіргі өзіміздің айтып жатқан мынау референдум дейміз, ел жаңаруындағы басқаратын азаматтарды сайлау, жергілікті мәслихаттардың қолдауымен жергілікті әкімдерді сайлау, ел ішінен таңдалу тәрізді, осының бәрі біздің конституциямыздың жаңа жобасында осының бәрі қамтылған. Ендеше сіздің сөзіңізді тыңдап отырып, осының бәрі өзіміздің ұмытылған бұрынғы дәстүрлерге біз қайтадан оралып жатқан тәріздіміз, солай емес па? Иә, енді ол кейбір жақсы тұстарын, пайдалы, халыққа тиімді жақтарын бәрібір тарих қайтадан қайта оралып өзімізге қайтып келе жатқан тәрізді. Иә, енді ол бұрынғы 93 жылғы конституцияны айтқан кезде, енді ол кезде 90-шы жылдардың басында парламенттің күші мықты болған деп ше. Өйткені президенттің өзі келетін болған дейді, кейбір заңдарды қабылдамай қойған кезде парламент. Президенттің өзі келіп пәрмені мықты болды сол кезде. Пәрмені мықты болған, иә, өзі келіп сол заңды алып шығатын болған кезінде. Сондай пәрмені мықты болған дейді парламенттің сол кездері. Енді бірте-бірте соған келе жатыр қой қазір қайтадан, сол парламенттің құзыретін күшейтіп жатыр ғой. Қазір мына жаңа конституциялық заң бойынша мына президент Қасым Жомарт Кемелұлы айтып жатыр ғой, парламенттің рөлін күшейтеміз деп. Мен ойымша енді соған қайтып келе жатқан сияқты сол бұрынғы. Иә, уақыт өте келе өзі екшеліп іріктеліп халыққа тиімді тұстары, халыққа тиімді жобалар қайтадан оралып бәрібір жарыққа шығатын тәрізді. Әрине референдум нәтижесін күтеміз.
Дегенмен, бұл референдумның ел жаңаруындағы үлесі өзінің алатын орны болары сөзсіз. Жақсы, біз арғарай жалғастырайық. Біздің қозғап отырған тақырыбымыз сот жүйесі кеше бүгін ертең деп отырмыз ғой. Осы білікті кадрлармен жабдықтау, білікті кадрлардың келуі осы сот жүйесіне, кәсіби деңгейін көтеру туралы әңгіме айтсақ. Әлия Ерғазқызы. Рахмет сұрағыңызға. Енді бұл жаңағы сот саласына білікті мамандарды іріктеу бойынша келетін болсақ, қазіргі таңда іріктеу өте нақты жүргізілуде дейміз, иә, тиімді нақты жүргізілуде. Бұған әрине көп өзгерістерді енгізілді. Бұрынғы шаққа біз баратын болсақ, ол кездерде тек қана емтихан ғана тапсырып, емтихан тапсырып, немесе 90 жылдың алдыңғы уақытын алатын болсақ, онда судьялар халықпен сайланатын. Халықпен сайланатын, одан кейін жаңағы емтихан тапсыратын. Қазіргі таңда енді судьялардың лауазымын алу үшін міндетті түрде арнайы академия ашылған. Бұл академияға өзіміздің сот мамандары тиісті емтихандарын тапсырып, өздері сонда оқуын оқып, қорғап, жаңағы судьялық лауазымға ие болуға лайықты деп өздерінің дипломдарын алады. Одан басқа жеке жаңағы құқықтық заңгер дейміз, заңгер мамандары барлар, олар өздері бірнеше сатыда өтет, емтиханды, жаңағы тестіні өтет, одан кейін ауызша емтихан тапсырады, содан кейін эссе жазады, одан кейін жаңағы жарай ма, жарамай ма, психологически жаңағы неден әдістен өтет, соның бәрін бүкірін барлығынан өткеннен кейін, егер де тиісті жаңағы бал дейміз ғой, балын алып, егер де осы лайықты деп содан өткен жағдай болса, одан кейін бір жыл міндетті түрде тәжірибе өтет соттардан. Арнайы әр соттардан тәжірибе өтіп, жаңағы тәжірибесін қорғайды, оны қорғағаннан кейін конкурстарға қатысады. Бұл енді жаңа қазіргі осы уақытта істеліп жатқан нәрсе. Қазіргі осы сот лауазымын алуға міндетті түрде осы сатылардан өту керек. Одан кейін жаңағы сайыстарға қатысқаннан кейін, сайысты да оны бізде арнайы өзіміздің комиссия мүшелері бар, жаңағы онда құжаттарын тапсырып, соның бәрін зерттеп, қай жерде бос орындар бар, сол бос орындарға қатысуға өздерінің құқықтары, мүмкіндіктері бар дейміз. Вот, қазіргі таңда енді алатын болсақ, көп бос орындар бар дегенмен, оның бәрі толықтырылуда, осындай жарияланып, өздерінің ниеттерін білдіріп жатқандары болады сырттан. Одан кейін өзіміздің сот саласындағы қазіргі әрекеттегі судьялар, олар өздері кейбіреулер басқа өңірден келіп, басқа жаққа, басқа облысқа тағайындалып жатқандар өз елдеріне қайтып келеді, немесе жоғарғы сот саласына сол арқылы олар қатысып, сондай орындарды толықтырады. Яғни кәсіби деңгейін көтеру іріктеудің өзі қатаң түрде. Қатан түрде қаталауында, иә, кәсіби деңгейін жаңағы мынау судьялық лауазымда міне қазір өзіміз әрекеттегі жүрміз, иә. Тағы да айтап кетейін, бізде арнайы өзіміздің біліктілікті арттыру бойынша өзімізде жоспар бойынша содан оқулар жүргізіледі. Судьялар өздері бес жаңағы кәсіби өздерінің білімдерін өздері өз бетімен нетіп дайындалса, бұды ақы арттырып, одан басқа жаңағы академияда немесе жоғарғы сотта тәжірибе өтіп, солайының кәсіби деңгейлерін арттырады. Бұған міндетті түрде тәжірибе керек, уақыт керек, осыған баса көңіл бөлінетін тәрізді, солай ма? Міндетті түрде, иә, міндетті түрде. Тәжірибе енді бұл негізі, мұнда енді қазір айтуға болады, өз сіздерге белгілі жоғарғы сот төрағасының бастамасымен өзгерістер енгізілген болатын. Сырттан жақсы заңгер мамандар арнайы жер салықтары бойынша, салықтары бойынша олар тікелей жаңағы аудандық сотқа қатыспай, жоғарғы соттарға да қатыса алады.
сонун бәрін, соны зерттеп, нету үшін, соған лайықты ма, лайықты емес па, сонда деңгейлерін тексеріп, оларда соялық лауазымға тағайындалу мүмкін. А одан кейін әрі қарай оны жетілдіруге арнайы осындай оқулар, біліктерін жетілу бойынша оқулар жүргізіледі. Жақсы. Жұлдыз Жақсыбекқызы, өзіңізден сұрап білейін деп отырмын, осы сот жүйесінде қазір заманауи техникаларды, технологияны енгізу жөнінде не айтар едіңіз? Сот кабинеті деген ұғым пайда болды, осылар жөнінде толықтыра кетсеңіз. Енді қазір заманына сәйкес, қазір бәрі халқымыз енді социальный сетте жұмыс істейді ғой, әлеуметтік желіде. Енді сот арқылы қазір енді жоғарғы соттың кеңесімен судебный кабинет арқылы талап арыздарды судебный кабинет арқылы беруге болады. Одан басқа сот хаттамамен танысуға болады, апелляциялық шағымдарды беруге болады. Үйден шықпай жатып компьютер арқылы сондай талап арыздарды беруге болады. Меніңше оңтайланған, мысалы сот жүйесін меніңше оңтайландырудың әдістерінің бірі деп айтуға болады. Мен толықтыра кетейін, негізі бұл сот кабинеті әрине бұл екі жаққа да жағымды жақсы жағдай дейміз, иә. Өйткені тараптардың бірі қашықта басқа жақта болса, басқа облыста немесе бір жұмыс шаруасымен кетіп қалып қазір міне сотқа не бір қандай да бір өтініш беру керек немесе талап арыз ұсыну керек дегенде, онда олар міндетті бұрында өздері қолма қол әкелуге тиісті. Ол талап арыз болсын, өтініш болсын, қазақ жүзінде алып келу керек, иә, немесе пошта арқылы жүргізу керек. Ал қазіргі уақытта қашықтық арқылы осы сот кабинеті және әлеуметтік жүйе арқылы өздері сот кабинетіне жаңағы талап арызды беруге құқықтары бар. Оған жаңағы талап арызды бергеннен кейін оған тіркелетін құжаттарды да тіркей алады. Содан кейін егерде жаңағы бір екінші жақ бар ғой, енді жауапкер дейміз бізде, мынау талап арыз түсті дейік, енді бұл тек қана азаматтық істер емес, қылмыстық істер бойынша да, әкімшілік істер бойынша болсын, екі жақтың бірі егерде қандай да бір құжаттармен танысқылар келетін болса, оны да былайынан келмей сот кабинет арқылы жіберіп, сот кабинетінен ол жаңағы тікелей қай соттың қарауында екенін сол судьяға, соның хатшысына ол жазылады. Одан кейін оған сол кезде шұғыл түрде жауап жазылады. Осындай күні сіздер келіп жаңағы тіркелген құжаттармен танысуға немесе азаматтық істің құжаттармен танысуға құқықтарыңыз бар, осындай күні келуілеріңізге болады деп шұғыл түрде оларға жауап беріледі. Бұдан басқа бұл жаңағы сот кабинетінің тиімділігі жаңағы азаматтық іске келетін болсақ, азаматтық істер қалыптасты дейміз. Талап арыз, оған тіркелген құжаттар, қандай да бір өтініштер болсын. Одан кейін сот қандай да бір арасында ұйғарым шығарса, немесе сот актісінің аяқталғанын, соның бәрін, сот отырысының хаттамасын бәрі тіркелген кезде, бұл тараптар жаңағы өздерінің сотқа қатысқан іс бойынша код дейміз ғой, парольдарын алып жаңағы кіріп кабинет арқылы барлық құжаттармен танысуға құқықтары бар. Бұл өте тиімді, өте қолайлы деуге болады. Азаматтардың уақытын үнемдейді, мәселен бұл енді шынында да. Осы жерде рұқсат болса толықтыруға айтсақ, бұл ақпараттық талдау жүйесі, мынау мен өзім сот саласында жүргеніме 20 жылдай болды, соны 20 жылдан да асты десем болады. Соны жаңағы айтайын дегенім, 2003 жылдар осы EIS деді, Единый автоматизированный информационно-аналитический система дейді, қазақшасы бірыңғай ақпараттық талдау жүйесі. Сол бағдарлама қосылды осы сот саласына. Сол жерде соған сәйкес мынау кәдімгі бағдарлама, программа компьютердегі, ол іс сотқа келіп түскен күннен бастап, ол облыс сотта қаралып, күшіне еніп, мұрағатқа кеткенге дейінгі мағлұматтың бәрі сол өзінің карточкасы болады әрістің, сонда сол бағдарламаның ішінде тұрады. Оның бір жақсы ерекшелігі, мынау жаңағы адами факторды азайтып болып жатыр ғой, негізі қазір басшылықтың қолға алып жатқан жұмыстары. Келіп түскен азаматтық істер болсын, мысалы қылмыстық істер болсын, төраға бұрын өзі бөлетін, қай судьяға, қай істі қарауға өзі бөлетін, резолюциясын қойып, визасын қойып. Кейінгі мына осы жүйе арқылы келіп түскен кезде бағдарлама автоматты түрде өзі бөледі қай судьяға. Мына жүктемесіне сәйкес, мысалы мына судьяда
Компьютерлік жүй арқылы. Иә. Мына судьяда мысалы іс көп болса, оны оған тоқтата тұрады да, қай судьяда аз, іс соған бөледі. Яғни бірдей болу керек те жүктеме бәріне. Сондай қылып бөліп отыр, бағдарлама бөледі. Бұл жерде былай қарасаңыз адами факторды уже алып тастап отыр. Сосын ары қарай ол жаңағы мен айтқан бағдарлама жетілдірілді. 2015 жылдары төрелік деп аталады жаңа бағдарлама жаңартылып шығарылды, жаңғыртылды. Енді орысша айтқан модернизация дейді ғой, содан өтті. Бұл енді оның функциясы әлдеқайда көбейді. Тіпті мен өзім жоғарғы сотта қылмыстық істер алқасында істеген кезде бізде мына видеообращение дейді. Яғни азаматтар арыз жазбайды. Кәдімгі шағымды қабылдайтын орталықтар бар, сол жерге барады да, кәдімгі видео бейне жазба арқылы өзінің шағымын жібереді. Соны қабылдап, соған жауап беретін деп отық. Сондайға дейін жеттік, сондай болды. Бұл жерде бәрі автоматты түрде, ешқандай адамның факторы орын алмайды бұл жерде. Тек қана бұл жерде қызметкерлердің жұмысы, ол жаңағы арызды қабылдайды, не болмаса істі қабылдайды да, жаңағы бағдарламаға енгізеді. Ары қарай ол өзі біледі бәрін. И өзі ары қарай мына мерзімдерін бәрін өзі қадағалап отырады бағдарлама. Егер сіз мерзімнен асырып қойдыңыз ба, өзінің процессуалдық мерзімдері бар ғой, істі қабылдау өзінің 5 күні бар, мысалы қарайтын өзінің 15 күні бар. Содан асып кетсе, ол бағдарлама біздің өзіміздің ақпараттық облыстық сотта өзіміздің осы мына қадағалайтын, осы мерзімдерді қадағалайтын бөлім бар. Сол жаққа бірден ақпарат түседі, мынандай сотта процессуалдық мерзім бұзылған туралы. Қай қызметкердің қалай жұмыс істеп жатқандары алақандағыдай көрініп тұрады. Иә, бұл жерде мен енді мақтанышпен айтуға болады. Қазақстанның бұрынғы кеңес өкіметінің құрамында болған мемлекеттердің ішіне қараған кезде әлдеқайда алдыға кетіп қалдық бұл жөнінде. Бір басқа мемлекеттердің бірде бірінде бұндай бағдарламалар жұмыс істемейді. Бізде ғана осындай жұмыс істеп жатқан. Енді бұл қарап тұрсаңыз, енді қазір қоғамда мынау жемқорлық деген бір жаман көзқарас бар ғой, пікір бар ғой. Соның алдын кесудің алғы шартының біреуі болып есептеледі бұл да. Бұл жерде бәрі прозрачно дейді, орысша айтқан кезде бәрі көрініп тұрады. Мысалы, іске қатысушы жақтар сол жаңағы сот кабинеті арқылы кіреді, жаңағы карточкадан бәрін көріп отырады. Мына іс бойынша қандай арыз шағымдар түсіп жатыр. Бүгін сот отырысы болды ма, болған жоқ па, болса қай күнге қалдырылды. Не себептен қалдырылды, оның бәрі жаңағы толтырылып тұрады. Үйден шығудың қажеті жоқ. Отырып алып, мына телефоныңыз арқылы бәрін қарап отырыңыз, сол болады. Бәрін бақылап отырыңыз. Жақсы, бұл енді әрине заманауи техникаларды енгізу, оны қолдану мейлінше жұмысты жеңілдетті деп жатырмыз. Дей тұрғанмен осы сот шешімінің әділдігі қазір көп айтылатын мәселе. Қаншалықты жұмыс осы оң бағытта өзгерді деп айтайық. Біз енді сонау 90 жылдардан бері қарай қарап жатырмыз ғой, осы жөнінде бір шолу жасап өтсеңіздер. Енді бұрынғы мен өзімен қылмыстық істер қарайтын сотта жұмыс істейтін болған соң, енді осы салада қысқаша айтып өтейін. Енді бізде мына кейде қылмыстық істер түседі, сол бұрынғы соттылығы бар азаматтар түседі, сол кезде қарап отырып бұрынғы ескі үкімдерді қараймыз, сөйтіп қазіргі үкімді қараймыз, салыстырамыз ғой. Енді екеуі екі басқа, енді мүлдем салыстыруға мүлдем келмейді. Енді ол заманда қысқаша жазатын болған, енді көп нәрсе жазбайтын болған. Қазіргі кезде мысалы қарап тұрсаңыз, талап күшті. Бәрін толықтырып жазу керексіз, барлық айғақтарды келтіру керексіз. Кінәсі дәлелденсе, немен дәлелденеді, кімнің қандай жауаптарымен, және сотталушының болсын, немесе жәбірленушінің болсын, өзінің берген жаңағы шағымдары болса, солар бойынша өзінің пікірін келтіріп өту керек үкімде. Орынды болса онда орында, не себепті ол орында, не себепті заңды екен үкімді көрсету керек. Жоқ, ол орынсыз болса, жаңағы қанағаттандыруға жатпайтын болса, оның үкімде оның бәрін дұрыстап толықтырып жазу керек. Не себепті оны сот қанағаттандырмайды, не себепті сот оны жаңағы іске қатысы жоқ деп есептейді. Яғни бұл айтқаннан кейін дегенім, қазір енді талап күшті, бәрін толықтырып жазу керек. Жаңағы енді сіз айтқан әділ шешімге келетін болсақ, енді шешім әділ болған дұрыс қой, бірақ ең бірінші кезекте шешім заңды болу керек. Заңды болу керек, өйткені заң бар, сот сол заңмен жұмыс істеу керек бірінші кезекте. Әрине. Сот шешім заңды болу керек. Енді ол әділдікті әркім әрқалай түсінеді. Біреулер енді жәбірленуші жақ кейде жазаға көңілі толмауы мүмкін. Өйткені енді жасаған қылмыс ауыр, бірақ сот оған аз жаза берді деп көңілі толмауы мүмкін. Бірақ заң бар. Енді әртүрлі мысалы 55-ші бап бар қылмыстық кодексте. Егер жеңілдететін мән-жайлар бар болып, ауырлататын мән-жайлар жоқ болса, сотталып жатқан адам ол негізгі
сот жаңағы беретін жазасының ең максималды жазаның жартысынан асырамайды. Мысалы, 10 жыл болса, 5 жылдан артық бере алмайсыз сот бас бостандығын айыру жазасын. Өйткені заң солай. Оған жәбірленуші жақ көңіл толмауы мүмкін. Бірақ заң солай. Сондықтан бұл жерде енді ол заң бәріне ортақ. Әділ, әрине, бізде заң бәрі әділдіктің негізінде қабылданған заңдар, бізде кодекстердің бәрі. Онымен ешқандай таласым жоқ. Бірақ айтайын дегенім, кейде әділдік деген сөзге келген кезде әркім енді субъективті пікірлер орын алып кетуі мүмкін бұл жерде. Өйткені кейбір адамдар көңіл толмай, жаңағыдай мен айтып отырмын ғой, мысалы. Осындай жаңағыдай жаза қабылдаған кезде сондай бір айқай шығарып, мысалы, сот аз жаза берді деп. Ал енді сот одан артық жаза бере алмайды ғой заң бойынша, мысалы. Ал егер одан артық беріп жіберсе, ол заңсыз болады. Заңды бұзған болып есептеледі. Осындай жағдайлар орын алады. Енді ол көп, енді оны айта берсе, ол мысалдар көп бұл жерде. Сондықтан әділдік қазіргі кезде мен бар деп айтамын, өйткен себебі қазір бізде екі көптеген істер қаралып жатыр, ол соттардан, жаңа жоғарғы соттар. Заң бұзушылықтар немесе соттардың арасында жаңағыдай қателік жіберіп жатқан кезде де ол шешімдер бұзылып, заңды шешімдер шығарылып жатқан кездер көп болып жатыр. Жаңағы қарап отырсаңыз, әлеуметтік желіден қарап отырсаңыз, жоғарғы соттың өзінен дақталып шығып жатқан азаматтар бар. Осы соңғы кездер қарап отырсаңыз. Енді бұл әділдіктің белгісемегенде басқа не деп айтуға болады, мысалы, егер ол сонда ақталып шығып жатқанда жағдайлар болып жатса. Әділдік бар жерде әрине азаматтарда сенім болады. Иә, бірінші сатының өзінде де ақталып шығып жатқан азаматтар бар, мысалы. Ол әділдік сот саласында бар деп айтуға толық болады. Жақсы. Осы дауларды шешудің балама әдісі ретінде медиация туралы заң қабылданды. Осы заңның тиімділігі жөнінде әңгіме қозғасақ. Алынды 2011 жылы Қазақстан Республикасы медиация туралы заң қабылданды. Медиация дегеніміз не? Медиация ол медиатордың көмегімен талаптардың арасында дауды реттеу рәсімі атаймыз. Енді медиацияның тиімділігін айта берсек, ол біріншіден істі сотқа жеткізбей, уақытты үнемдеу. Себебі сот отырысында сот отырыстар ұзаққа созылады. Тараптар бір-біріне қарсы әрекет жасайды. Ал медиация барысында өзара ынтымақтыққа қимылдайды. Қысқа уақытта тез шешім қабылданады. Енді медиация заң бойынша кәсіби және кәсіби емес медиаторлар жұмыс істейді. Енді біздің Павлодар қаламызға келсе, Павлодар қаламызда кәсіподақ үйді татуластыру орталығы және мир атайтын медиация орталығында медиаторлар жұмыс істейді. Сот саласына келсек, әрбір сотта татуластырушы судья жұмыс істейді. Енді осы органдарға азаматтарды қандай көмек керек болса, жүгінуге болады. Енді татуластырушы судьялар жұмысы туралы айтып кетсем, Павлодар қалалық сотында биыл жылда 1300-дей азаматтық іс аяқталды. Соның ішінде 400 астам татуластыру рәсімен іс аяқталды. Процент бойынша 34. Медиацияны енді тиімді деп санаймын. Себебі адамдардың бір-біріне деген жақсы қарым-қатынас қалады. Отбасыны, әріптестеріне, туыстарына сыйластық сақталады. Медиацияның негізгі міндеті жанжалды дұрыс пен бұзылды анықтау емес, талаптарды ортақ шешімге келтіру. Бұл енді нағызды медиацияның тиімділігі осы. Жақсы, иә. Негізінен осы қоғам белсенділерінің көмегін пайдалану деп жатамыз. Қай жерде болсын, халықтың үніне құлақ асу, оның ішінде белсенді азаматтармен біте қайнаса жұмыс істеу жағы сот саласында қалай дамыған? Енді қазіргі таңда келетін болсақ, жаңағы мына медиация туралы толтырып кеткен, бұл сот саласында қоғамдық сала азаматтарды тартумен және қандай да бір тараптар түссе, ең басы қазіргі осы кейінгі өзгерістерге келетін болсақ, 10 жұмыс күн ішінде істі өндіріске қабылдамай тұрып, тараптармен жұмыс істеу керек.
Бұл кезде жаңағы енді судья медиатор тараптармен хабарласып, оларға өз ара бір қандай да бір келісім шешу керек деп, өздерінің ұсыныстары қандай бар деп сұрайды. Бұдан басқа жаңағы егерде бұл жұмыс саласына да еңбек дауларына қатысты болса, немесе тағы да басқа бір моральдық, материалдық залдарға қатысты болса, сол органдардың немесе жаңағы бізде татуласу орталығы бар, онда өзіміздің арнайы мамандар бізге көмек береді дейміз. Сол кісілерді тартумен дауды шешуге бір өздерінің көмектерін көрсетеді. Бұдан басқа жаңағы әлеуметтік да қызметкерлер дейміз, бізде акиматтың қарамағында бар, әкімшіліктің қарамағындағы әлеуметтік қызметтердің тартуымен арнайы негізі кабинет ашылған. Соттарда медиация кабинеті, адвокаттар, қорғаушылардың кабинеті, сол кабинет арқылы ол кісілер де өздерінің жаңағы кейде келет азаматтар отбасылық дауларға қатысты болса, өздерінің бір түсінбеушіліктерімен или сол жаңағы біз сырттай әлеуметтік мамандарды тартамыз. Бұдан басқа бізде билер кеңесі бар, осы Павлодар қаласында билер кеңесі құрылған болатын. Індетке байланысты ол кісілер екі жылдай жұмыс істемеген, жұмыстар тоқтатылған. Қазіргі таңда осы биылдан сәуір айынан бастап біздің ақсақалдар өздерінің жұмыстарын ары қарата жалғастыруда. Кешіресіз, бұл билер кеңесі тек осы сот жүйесінде қызмет еткен азаматтар ма? Жоқ, жоқ. Бұл осыны айта кетейін деген, бұл да бұл жаңағы билер кеңесіне кіретіндер бұрынғы әкім боп істегендер, немесе жаңағы судья болғандарда бар, отставкаға шыққан, одан басқа жақсы белгілі қоғамдарда жаңағы белсенді азаматтар осы Павлодар қаласының құрметті ардагерлері кіреді оның ішіне, өздері ақырғы жұмыс орындары басшы боп істегендер, немесе жаңағы мынау үлкен осында заводтар бар ғой, соларда істеген мектеп директорлары, сондай үлкен ақсақалдар. Халыққа айтары бар зиялы қауым өкілдері деп айтуға болады. Да, соны айтуға болады, сондай қауым өкілдері деп айтуға болады. Өйткені неге дейміз, ол кісілер өмірді көрген, өмірден қанша жаңағы тарихқа біз шолып кеттік, кезіндегі ол кісілердің бәрі қазіргі міні ең үлкен жаста дейтінін сізге айтам, осы бір ай бұрын 75 жасқа келген бізде ақсақал бар. Сондай үлкен азаматтар, ол кісілер өздерінің көргенін, білгенін көрсетіп, жаңағы егер де қандай да бір ұйыммен келіспеушілік жасап жатса тараптарының бірі, сол ұйымның жаңағы басшысымен өзінің ақылын айтады, бұл дауды былай да шешуге болады ғой, неліктен міндетті түрде сіздерге соттың шешімі керек деп. Одан басқа басқа да жаңағы отбасылық жер даулары бойынша, тұрғын үй даулары бойынша, солардың бәріне де олар өздерінің үлесін қосуда. Бұны осы сыртта жаңағы біз айтуға болады, басқа қоғамдық өздерінің бір пікірлерін білдіре алатындай, татуласуға қол жеткізе алатындай деген істердің жұмыстарыңызды жеңілдетіп ықпал ете алатындай азаматтар бар. Иә, бұл кісілердің негізі көп. Егер де бұл билер кеңесі бізде 2019 жылдан бастап біз арнайы ол кеңесті құрып, олар өздерінің арасында үлкен кім басшы ретінде болатын, олар өздері жиналыс ашып, өздері сайлады, өздерінің хатшылары бар, оларды да қадағалайды жаңағы немен. Одан басқа ол кісілерде жаңа атап кеттік біз медиатор деп, әр қайсы бұл ақсақалардың бәрінде медиатор ретінде сертификаттары бар. Жақсы тиімді 2019-2020 жылдары өте жақсы өздерінің үлестерін қосты, жұмыстарын өте жақсы жағынан көрсетті деп айтуға болады. Қазіргі таңда енді міне сәуір айынан бастады. Демек ойлаймын, алдағы уақытта, өйткені өздеріңіз білесіздер, соттарға бізде мынау тараптардың келуін кішкене тыйым салынған болатын. Алайда мынау карантиндік режимді жабық деп жариялағаннан кейін біз ол кісілерді шақырдық, олардың өздерінің кабинеттерін әзірлеп бердік қайрадан, ептеп
тараптар келіп, өздерінің пікірлерін білдіріп, татуласып жатқандар да бар. Әрине, бұл өте жақсы. Аға буын өкілдерінің өмірлік тәжірибелерін пайдалану, бұл енді сот жүйесіндегі жұмыстың жақсаруына, жеңілдеуіне барынша ықпал етіп жатыр деген деп ақпарат беріп отырсыздар. Негізінен осы әрине құқық қорғау мәселелері үнемі жетілдіруді қажет етеді. Осы ретте судьялардың съезі деген де естуіміз бар. Осындай съездер қазір өтіп тұра ма? Негізі сот саласында судьялар одағының ортақ кеңесі бар. Бұл әрине съезді өткізіліп тұрады, 4 жылда бір рет өткізіліп тұрады. Кейін былтыр ол өткізілген болатын. Сол өткізген болатын. Бұл жаңағы судьялар кеңесінің жаңағы ортақ кеңесте ең басы президентіміздің жолдауында өзі нақты әр салаға өзінің тапсырмасын береді. Осы жаңағы біздің орталық кеңесте бұл жаңағы берген тапсырмаларды жүзеге асырайды. Жүзеге асырайды, жаңағы съезде міндетті түрде қандай да бізде мәселелер қозғалып жатыр, қандай өзгерістер жасау керек, сот саласын қалай әрі қарай жеңілдету керек, немесе жетілдіру керек, сондай бірнеше мәселелер бойынша қаралады. Егерде біз қазіргі осы өткен съезді алатындай болсақ, көп мәселелер шешілуге деп айтуға болады. Оның бірі жаңағы істердің қарауы оңайтылған жағдайы, оңайтылған түрде қарау. Одан кейін жаңағы арнайы өзі бізде қазір мамандандырылған құқық бұзушылық соты ашылды. Осының бәрі бұл жаңағы осы съездерде талқыланған болатын. Жаңағы судьялардың сот ғимаратының материалдық техникаларын қамтамасыз ету бойынша қандай шара қойылу керек. Бұған жаңағы соттарда егер ескі ғимарат болса, оны жаңағы ғимаратына салу тәсілін, соның бәрін жоспарлайтын нақты осы жаңағы съезде оның бәрі талқыланады. Жаңағы соттардың жалақысын дейік, жаңағы қамтамасыз ету бойынша. Одан басқа тағы келетін болсақ, біздің сот ардагерлері бар. Сот ардагерлері, олар жаңағы соттан ардагер болып кеткеннен кейін ол кісілерді ұмытпау керек, ол кісілерді әрдайым бізге еске алып жүру керек. Сондықтан бұл жаңағы орталық кеңес үнемі бақылауда. Бұл кісілер, ол кісілердің жаңағы қандай да бір қоғамдық бір шаралар қолданған кезде бізде судьялар өзіміздің осы ұжымдардың арасында спортпен шұғылданады, сол спартакиадалар жүргізіледі, қандай да бір конкурстар жарияланады. Жаңағы жетім үйлерде тұратын балаларға көмектеседі. Сол барлық шаралардың бәрін жаңағы сот кеңесі арқылы шешіліп, солар оның бәрін қадағалайды. Одан басқа бағана атап кеттік, біз сот комиссиясы бар, иә, мына судьялардың біліктілігін арттыру бойынша жыл сайын 5 жылда бір рет аттестация өткізеді. Оған арнайы тоже несі бар, жаңағы комиссия мүшелері бар. Солар бойынша жұмыстардың қалай атқару керек екенін, қандай да бір жеңілдетілген тәсілдерді рәсімдеу бойынша ұсыныстардың бәрін алып, өздері ұсыныстарын беріп, жаңағы заңдарға осындай өзгерістер енгізу керек, мынандай мамандандырылған соттар құру керек деп. Міне, кейінгі жаңағы отырыста атап кететін болсақ, ол отырыста осы алдағы уақытта ол мүмкін шешілуі мүмкін, мүмкін енді жылы шешілуі мүмкін. Отбасылық сот сіздерге белгілі, 2019 жылдан бастап бұл пилоттық жоба асырылуда. Жаңағы осы отырыста ода аталып, ода талқыланып кетті. Жаңағы кәмелетке толмаған соттарда мамандандырылған олардың атауын не өзгертіп, не соларға жаңағы отбасылық соттары дегенді қосу керек екен деп. Өйткені негізі жалпы болашақта бұл кәмелетке толмаған балаларға қатысты олардың мүддесін қорғау шегінде бір жерде, бір сотта барлық істерді қарау керек. Бір жерде жинақталу керек. Бірде жинақталу керек. Ол мүліктік дау болсын, бала кіммен тұрады, неке бұзу болсын. Егер де кәмелетке толмаған балалары болса, осының бәрі сол сотта шешілу керек деп.
осының бәрін жаңағы ол жаңағы бұның бәрін енді заңға өзгеріс енгізу керек. Бұның бәрін жаңағы жеткізе білу керек. Осының бәрі жаңағы біздің орталық кеңес судьялар одағымен шешіліп, өзі арнайы қаулы қабылданған болатын. Сол қаулыда осы және де тағы да басқа көп айта берсін, ол көп. Үнемі жетілдіруді қажет етеді деп жатырмыз ғой, құқық қорғау мәселелері. Иә, сөзіңіз аузыңызда. Ендеше істеріңізге сәттілік тілейік. Біздің эфир уақыты өз мәресіне келіп жетті. Хабарға қатысқандарыңыз үшін алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, біздің хабарымыз аяқталды. Жаңа Қазақстан бағдарламасын көре жүріңіздер. Аман сау болыңыздар.